Атамекен газетіне 90 жыл мерейтой Жамбыл аудандық әкімшілік орталығында өтті. Оған журналистер, қоғам қайраткерлері, белгілі жазушылар мен аудан тұрғындары қатысты. Ұйымдастырған жергілікті атқарушы билік пен газет ұжымы. Атамекен газетінің тағылымы терең 90 жылдық тарихы бар. Әуелде баспа екпінді еңбек деп аталған. Ал 2015 жылы қазіргі атауына ие болды. Газет бір ғасырға жуық уақыт ішінде ақындар мен батырлар мекеніндегі жаңалықтар легін ұсынды. Жергілікті халықтың жетістіктерін оқытап, өңірдегі өзекті мәселелерді көтерді. Жаңашылдыққа жақын тілшілердің ізденімпаздығының арқасында басылым әлі де көпшілік сұранысында. Оқырман саны азайған емес. Тіпті аудандық газет деңгейі көтеріліп, Алматы облысының бір емес, екі өңірі Жамбыл мен Қарасай аудандарының өмірі мен тынысын жазады. Жаңалықтар атады. Аудандағы қоғамдық саяси экономикалық жағдайлардың барлығын да қозғаймыз газетте. Және де ауданның тыныс тіршілігін шалғай жатқан ауылдарды сол газетте өмірін осы бір-біріне көрсететін айна деп айтсам болады газетте. Жұртшылық сол газет арқылы соларда болып отқан жаңалықтарды көреді бізден. Қазіргі заманды білесіздер ғой, барлығы онлайнға көшіп кеткен ғой. Бірақ енді біздің негізгі оқырмандарымыз осы ауылдағы үлкен кісілер деп айтсам болады. Қаладағы ауылдағы үлкен кісілер. Олар интернетпен пайдаланбағандықтан біздің газетімізді апта сайын асыға күтіп отырады. Егер жетпей қалса, пошта жұмыс істемей қалса, бізге хабарласады редакцияға. Біздің газет қайда деп, содан кейін біз оларға жеткіземіз. Әрқайсысын танимыз десек те болады бет жүзінен. Атамекен газеті бүгінде көпшілікке белгілі журналистер ұстаханасы. Сондықтан еңбек жолын осы басылымнан бастаған бір қатар бақ өкілі газет мерейтойына арнайы келді. Атамекен газеті өзіндік қолтаңбасы бар, әбден қалыптасқан, нағыз журналистік шеберхана, ұстахана десе болады. Қазіргі коллективі де өте жақсы. Кезінде 80 жылдар біз істеп жүргенде бірге істеген азаматтардың бәрі дарынды жігіттер, қыздар болды. Солардың біразы бас редактор қызметіне жетті. Жетісу газетінің, Қазақ әдебиеті газетінің деген сияқты. Біз енді осы газетті өзіміз үлкен, өзіміздің алтыны бесігіміз ретінде зор құрмет тұтамыз. Осы жерден қанаттанып өстік. Әлі де сол осы газеттің отын жағып, күлін шығарып дегендей сөйтіп жүрміз. Бүгінгі таңда Атамекен газетінде 15 қызметкер жұмыс істейді. Әр апта сайын жаңа шығарылым басылады. Газет таралымы 5500-ге дейін жетіп отыр. Бір ғасырға жетер жетпес уақыт аралығында мұнда 100-ге жуық қаламгер тәрбиеленіп жұмыс істеген. Ақбота Оралғызы, Әділ Ақжаркенова, Хангелді Ахметханов, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.